Сіздерге осы үйді арнайы көрсетіп отырмын. Үй иесінің түсірген фотосы толық дұрыстап түсірілмеген, коридорын және де комнаталарын, объемдарын түсірмеген, тек қана шторларын түсіріп жатыр. Бір үй иесі тек штормен айналысатын адам секілді, кухнясын да арнайы тек қана бір бағытта ғана түсіріп жатыр. Общий көлемде комнаталар түсіру керек. Сол үй иесі толық түсіре алмағандықтан бұл үй сатылмай осылай ұзақ күйде тұрады. Қанша көрілім болғанын тек қана бір бағытта ғана түсіріп жатыр. Төменде көрсетілген 15 мың құр көрілім, ол жерде сатылым жоқ. Енді екінші үйді көрсетемін. Бұл үйде егесте 3-4 фотосын ғана салған. Қараңғылап, не сатып жатқаны белгісіз, есігін салып қойған. Және мына жерде кухнясы ма, түсініксіз. Егер бізге хабарлассаңыздар, біз арнайы барып суретке түсіріп, бәрін реклама жасап, өзіміз дайындап осылай қойып береміз.